Әлемде соңғы 20 жылда қоршаған орта қатты ластанып жер бетінде табиғи апаттар көбейген. Бір елдерде су тасқыны жиілесе, кейбірінде орман өрті өршіді. Климаттың өзгеруінен адамзат баласына қандай қауіп төніп тұр? Толығырақ келесі материалымызда. Дүниежүзінде климаттың өзгеруінен адамзат баласына үлкен қауіп төнді. Осы 100 жылдықта адамзат жер бетінен жойылып кетуі мүмкін. Біріккен ұлттар ұйымы осылай деп дабыл қағып жатыр. Себебі 21-ші ғасырдың басынан су тасқыны, дауыл, орман өрті көбейіп, жер сілкінісі мен цунамилер жиілеген. Жер бетіндегі халықтың 10%-ін құрайтын байлардың ауаны көмірқышқыл газмен ластау артқан. Қазбалы отындарды пайдаланудан ғаламдық жылыну күшейген. Соңғы 20 жылда климаттың өзгеруінен табиғи апаттар күрт көбейді. Су тасқыны екі есе артты. Дауыл, орман өрті, құрғақшылық жиіледі. Мұндай апаттардан 2000-ші жылдан бері 4 миллиардтан астам адам жапа шегіп, 1 миллион 230 мыңнан аса кісі опат болды. Әлем экономикасы 3 триллион долларынан айырылды. Адамзат баласының әрекетіне жан-жануарларда қатты зардап шегуде. Мысалы, екі апта бұрын көрші Ресейдің Камчатка өлкесінде теңіз жануарларының жаппай қырылып, жағаға шығып қалуы тіркелді. Экологтар Авачинск мүйісінен фенол мен мұнай өнімдерін тапты. Адамдарда мұхит суында өзгерістер болғанын айтады. Зашел в океан и почувствовал, что у него... Мен әдеттегідей серфингпен айналсайын деп суға түскенде одан бір түрлі жағымсыз иісті сездім. Мұхит суының түсі де өзгеріп, ластанған өзен суына ұқсады. Украинада да қоршаған ортаны қорғау мәселесі ең өзекті түйткілдің бірі. Әсіресе жергілікті экологтар су мәселесіне алаңдаулы. Мамандар елде су ресурстарының аздығына қарамастан, билік оларда қалай болса солай пайдалануда дейді. Егер мәселе қазір шешілмесе, алдағы 25 жылда Днепр тартылып, Украина ауыз суды импорттауға мәжбүр болуы мүмкін. Біз қазір экологиялық апат алдында тұрмыз. Украина Еуропада сумен аз қамтылған елдердің бірі. Соған қарамастан, бұл ресурсты ысырапсыз пайдаланып жатыр. Ал зерттеулер көп аурулардың бастауы экологиялық мәселе екенін көрсетеді. Мысалы, Ресей ғалымдары ауаның ластануы коронавирус індетінің таралуына ықпал ететінін анықтады. Ал ағылшын зерттеушілері лас ауа науқастың COVID-19-дан қайтыс болу қаупін арттыратынын тапты. Осыған байланысты либеристік партия биліктен ірі қалалардағы ауаның ластануымен күресу үшін шұғыл шараларды қабылдауға шақырып жатыр. Дәурен Ақашұлы, хабар 24.